Біз Алатауға сыймай бара жатқанымыз жоқ. Алатауды қимай бара жатырмыз. 1997 жылы 9 желтоқсанда Нұрсұлтан Назарбаев Алматыдан Ақмолаға көшіп бара жатып, ұшаққа отырар сәтте осылай деген екен. Осынау сөздің айтылғанына осы бір тарихи оқиғаға бүгін тура 15 жыл болды. Яғни бүгін елбасының елордаға ресми түрде қоныс аударған күні. 15 жылдан бері еліміздегі саяси шешімдер Астанада қабылданып келеді. 15 жылдан бері елорда елдің діңгегін айналды. Қазір Астана 21-ші ғасырдың ең жас астанасы ретінде тарихқа енді. Өзіндік сән салтанаты келіскен жерұйық мекенге айналды. Бүгін Астанада еліміздің игі жақсылары жиналып, осыдан 15 жыл бұрынғы оқиғаны еске алып, қазіргі жетістіктерді сөз етті. Жылнамасында халықтың болашақ тағдырын айқындайтын тарихи кезеңдер болады. Қазақ тарихындағы сондай шешуші шақтың бірі бас шаһардың Сарыарқа төсіне қоныстануы. Арқада жаңа астана салу идеясы болашақты болжаған елбасының үлкен саясатынан туған тәуекелшіл шешім еді. Кезінде бұл шешімге күдікпен қараушылар да табылды. Бәз біреулер сағым деді, әйтсе де сол саясаттың көрегендігін уақыт өзі көрсетіп берді. Кезінде бұл шешімнің мәнісіне терең үңіле алмаған кейбір жандардың аз болмағанын да жасырын емес. Ол да дұрыс шығар. Осы шешім дұрыс па, дұрыс емес па, елге керек пе, керек емес па деген толғаныстар болды. Алайда әр нәрсенің парқына өте терең пайымменен үңілетін халқымыз кейіннен бұл істің ең түбі қайда жатқанын түсініп, халықтың мүддесіне жасалып жатқан шаруа екеніне көзі жеткеннен кейін бір ауыздан қолдағанда бәрімізге мәлім. 1997 жылдың желтоқсан айының 9 күні мемлекет басшысы Астанаға қоныс аударды. Сөйтіп 10 желтоқсанда президент жас шаһарда өзінің алғашқы жұмыс күнін бастады. Еліміздің рәміздері де осы жылы көшірілген еді. Алатаудан арқаға созылған билік көшін Астана әкімшілігі иісі қазақтың игі дәстүрімен күтіп алды. Тарихтың тірі шежіресі жеті ақсақал орталық алаңда қалың көпшіліктің алдында тұңғыш президенттің қолына қаланың кілтін табыс етіп, иығына қамқа тон жауып батасын берді. Ұлттық арнаның мұрағатында тарих беттерінде алтын әріптермен жазылған сол сәттердің көрінісі сақтаулы. Ұлы көшті бұдан 15 жыл бұрын үлкен сенім жетелеп келген еді. 96 жылы жалпы құлдыраудың тоқтаған кезі деп есептелетін, құдықтың түбіне дейін жеттік. Сол кезден бастап біз осы шыңыраудан қайтып шығудың жолын ойластыра бастаған болуымыз керек. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тікелей басқаруымен Қазақстан 2030 дейтін стратегия жасады. Жаңа экономикалық шабуылдың басын бастау үшін сол істердің нәтижесі күнбе күн көрініп тұратын жаңа құрылыс алаңы керек болды. Сенім шындыққа ұласты. Қазақ жерінің кіндігі Ақмола жерінде елдің айбыны Астана бой көтерді. Биіктігі аспанға тіреу жарағандай, кеңдігі төрт құлаға түгел тарағандай ару қала Сарыарқаның қақ ортасынан ірге көтеріп, сәні мен сәулеті көрген көзді жаулады. Шаһар бүгінде жер шарына қазақтың кереметі ретінде танылып жүр. Отандастарымыз кез келген шетелдіктің алдында кеуде кере алады. Басқа халық Астанаға қарап елдің ерекше келбетін көреді, ұлттың болмысын таниды, ерекшелігін ұғады. Астана еліміздің экономикасының локомотиві, саяси, мәдени орталығы. Сондықтан шешім 15 жыл бұрын дұрыс алынған. Мемлекет басшысының елімізді төрткүл дүниеде терезесі тең, абыройы асқан айбынды елге айналдыру менің өмірлікте өршіл мұратым деген ұлы мақсаты бар. Елбасын осы мұратқа бір табан жақындатқанда жаңа шаһар тұрғызу идеясы. Қазір 9 жолдың торабында, ұлы Жібек жолының күре тамырындай бой көтерген Астана ғасырлар тоғысында дүниеге келген ғажайыптардың біріне айналды. Оны күні осыдан 15 жыл бұрын мен жарлыққа қол қойып, елдің елордасы Ақмолаға көшеді деп бұйрық қабылдаған болатынмын. Сол шешіміміз дұрыс болды. Біздің Алланың басымызға салған ойы ел осылай болса екен деп тілегі біздің тілегіміз құлағына сиынып, мінекей осындай ел болдық. Шаһарды қазақ өзі салды.
қала құрылысына кеткен қаржының 70% өзіміздікі. Бірақ батыс пен шығыс елдердің де көмегі зор болды. Астана қаласында бас аяғы 10 жылдың ішінде орасан өзгерістер болды. Оң жағалау мен сол жағалау қосылып, сол жағалауда заман талабына сай сәулім ғимараттар жарыса бой көтеріп, елорданың көркін ашты. Астана бүгінде жастар қаласы, саяси, мәдени, рухани орда. Дүниежүзі әуелбаста дүниежүзілік қоғамдастық оған біртүрлі сақтықпен қараса да, қысқа мерзімнің ішінде айналасы бір 10 жылдың ар жақ бер жағында Астананы мойындап, қазір міне Астана осындай дүниежүзілік дәрежедегі ең әлеуетті, ең көрікті, ең қабілетті, ең қандай да мына бәсекелестікке лайықты қала болып танылып отыр. Қазақстанның дамуы мен болашағын елордасыз елестету мүмкін емес. Басқала тәуелсіздіктің бойтұмары ғана емес, ел дамуына кепіл болып отырған ордалы жер. Ендіше миллионға жеткен тұрғыны бар шаһар биылдан бастап өзгеше серпінмен дамымақ. Бас шаһар бар сән салтанатымен тағы бір халықаралық шараны қабылдауға әзірлікті бастап кетті. Әлемдік экспо көрмесі қайта түлегін Астанада өтеді. Жайнагүл Төлеміс, Апта.кз.